әлеуметтің әлеуетін арттыруға бағытталған елбасы үндеуі қазір жер жерде талқыланып, қоғам арасында зор қолдау тауда. Өңірдегі жұмыс сапары аясында Жамбыл ауданына барған парламент сенатының депутаттары маңызды құжат міндеттеген тапсырмаларды жіліктеп, елді мекен халқын күтіп тұрған оң өзгерістер жайында құлағдандырды. Тақырыпты тілшіміз өрбітсін. Жамбыл ауданда бүгінде 263 мемлекеттік қызметкер мен қоғамның аз қамтылған тобына кіретін жандар баспана алуға кезекте тұр. Былтыр осы санатқа енген жамбылдықтарға екі қабатты 18 пәтерлі тұрғын үй қолданысқа берілген. Жыл соңына таман елді мекенде кезекті баспана халық игілігіне тапсырылмақ. Аудан активі алдында сөз алған сенатор Ерік Сұлтанов елбасының алғашқы бастамасы жергілікті жердегі құрылысқа да қарқын қосарына сенім білдірді. Программы 7-20-25 каждый работающий казахстанец. Ұлт көшбасшысы тапсырғандай 7-20-25 бағдарламасының шарапатын әрбір қазақстандық көруі тиіс. Ипотекалық несиенің жылдық мөлшерлемесі 14-16% емес, 7%-дан аспайтын болады. Шілде айында ұлттық банктің қатысуымен еншілес компания құрылады. Ағымдағы жылдың 4-ші 90-ында екінші деңгейлі 10 банк жаңа бағдарлама бойынша несиелендіруді жүргізеді. Осылайша алдағы жылдары президент ұсынған бағдарлама шеңберінде көп қабатты баспаналардың құрылысы қарқын алып, жалдамалы пәтер жағалап жүргендердің жеке шаңырағына қолы жетпек. Жалақысы төмен қызметкерлердің салықтық жүктемесін азайтып, бизнес субъектілерін қолдауда маңызды құжат арқасында шешімін табады. Екпін 2002 серіктестігінің басшысы Екпін Абиев жерлестерін жұмыспен қамтып отырған аудандағы ірі кәсіпкердің бірі. Бизнес иесінің пайымынша жұмысшылардың маңдай терімен тапқан жалақысынан жеке табыс салығын азайту жан жағынан қарағанда тиімді. Бұл мысалысы біздің кәсіпкерлікте Қазақстан бойынша елбасының саясатын дұрыстың арқасында келіп отқан бізге жеңілдік. Елбасының атына, Нұр Отан партиясының төрағасының атына үлкен рахмет. Енді қазір легализациямыз, оның бәрі шығады ғой. Сондықтан бұл көмек кәсіпкерліктерге. Отырыста жоғарғы палата өкілдері шағын несие көлемінің артуы ауылдағы кәсіпкерлік нысандарына да септесетінін айтуда. Мәселен, өткен жылы бастау бизнес бағдарламасына жүгінген 5000 қазақстандық өз кәсібін бастай алмай орта жолда тұралап қалған. Кәсіпте нәсіп табуға ынталы жамбылдықтар сондықтан президенттің 4-ші бастамасына зор үміт артуда. Үстіміздегі жылы аудандық кәсіпкерлер 100 миллион теңгенің несиесіне арқа сүйей алады. Предполагается, что они стипендию будут получать. Бастау бизнес жобасымен жеке кәсібін ашуда ниетті аудан тұрғындары бір ай көлемінде оқудан өтіп, ісін аз уақыттың ішінде бастай алады. Оған қоса арнайы курсты оқитын азаматтарға шәкіртақы төлеу қарастырылған. Оқу барысында тәжірибесі толыспағандарға бизнес жоспар құру мен ашқан кәсібін басқару жолдары қарапайым тілде түсіндіріледі. Елбасының бастамасы жастарды заман сұранысына ие мамандықтарға оқытуды да көздейді. Ауданда жоғары оқу орындары мен колледждерде білім нәрімен сусындап жатқан 1270 студент бар. Тек өткен жылдың өзінде 30 жамбылдық түлек шекара асып, Ресей Федерациясының университеттеріне оқуға түскен. Біз мына приграничный аудан болғасын, бізде жиі кездеседі, мына Қорған облыстарында Ресейге көп студенттер кетіп қалады. Ондағы жағдай оқудың төлемінің аздығы, сосын ол жақта баспана мәселесі жақсы шешілген. Президентіміздің осы мәселені шешу жөніндегі жасаған үндеуі бұл өте студенттердің жағдайын түзетеді. Жиында сенаторлар солтүстік өңірлердің көгілдір отынмен қамтылатын күнінің де ауылы алыс еместігін жеткізді. Бақыт Садуақасов, Жұлдыз Бегер Мұқанов, муниципалдық телеарна.